Сәлем, достар! Бүгін үйде жалғыз қалсаңыздар, қарындарыңыз ашып тұрса, айранды алып, ыдысқа құйып алып, жылытамыз. Жылытып болғаннан кейін қасығымызды алып, қантымызды қосамыз. Қантымызды қосып болғаннан кейін араластырамыз. Жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін нанымызды алып, наны бөліп саламыз. Жетпей қалса, тағы да салсаңыздар болады. Одан кейін нанымызды сап болғаннан кейін, мына нанымыз сыймай қалса, айраннан тағы қоссаңыздар болады. Одан кейін кішкене айран қостық. Қант салмайсыздар. Салмайсыздар қантты. Одан кейін араластыра бересіздер. Сосын нандарымызды батырып, дайын болды. Осылай жасап көрсеңіздер болады. Дәм татайық. Өте дәмді болады екен. Сау болыңыздар.